Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Назарларыңызда әлеуметсіздермен бірге Ермек Келберген. Қоғамда кітап оқу туралы көп айтылады. Дәлірек айтсақ, соңғы жылдары кітап оқу деңгейі төмендеп кетті. Кітап оқу мәдениеті жоғалып бара жатыр деген пікірлерді көп естейміз. Қазіргі уақытта жалпы халық арасында, тұрғындар арасында, әсіресе жастар арасында кітап оқуға қызығушылықты арттыру үшін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы кітапхана жүйесіндегі қандай жаңашылдықтар бар? Бүгінгі бағдарламамыз осы сұрақтарға жауап іздейді. Ал бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы, бүгінгі спикеріміз Мағжан Жұмабаев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының көпшілік іс-шаралар бөлімінің меңгерушісі Назира Қуанышқызы Рамазанова ханым. Қош келіпсіз. Сәлеметсіз бе? Кеш жарық барша көрермендерге. Құрметті телекөрермендер, тақырыпты жоғарыда ғана атап өттік, ал біз тікелей эфирде жұмыс істеп отырмыз әдеттегідей. Сондықтан да 25-25-05 телефонына хабарласу арқылы өздеріңіздің сұрақтарыңызды немесе ой пікірлеріңізді білдіре аласыздар. Ал Көкшетау қаласынан тыс жерден, яғни аудандардан немесе өзге облыстан хабарлассаңыздар 8-716-2 деген Көкшетау қаласының кодын теру керек болады. Ал енді сұхбатымызды бастасақ, Назира ханым, енді жаңашылдықтар деп жатырмыз ғой, соңғы уақытта осы коворкинг кітапхана деген түсінікті көп естіп жүрміз, әлеуметтік желілерде де жаңалықтардан да естіп жүрміз. Жалпы бұл коворкинг кітапхана деген не, ол қандай жаңашылдық, соған түсініктеме беріп кетсеңіз. Жалпы коворкинг деген ұғымы ағылшын тілінен аударғанда бірлесіп жұмыс жасау деген мағынаны білдіреді. Бұл коворкинг орталығының біздің кітапхана шаһарындағы ең бірінші ашылу себебі ол жуырда шыққан, яғни елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасы аясында Нұр Отан партиясының жаңғырудың жаңа бағыты Қазақстан кітапханалары атты партиялық жобасы іске асырылды. Бұл жобаның негізгі мақсаты Қазақстан кітапханаларын заманауи білім беру орталығына айналдыру. Осы тұрғыда біздің кітапханада коворкинг орталығы ашылды. Бұл жерде коворкинг орталығында бірнеше шығармашылық алаңдар жұмыс атқарады. Ол ең алдымен бірінші алаң командалық алаң, яғни кітапхана шаңырағында бірнеше біздің клубтар жұмыс атқарады. Полиглот деген жобамыз бар. Полиглот ағылшын, яғни клубтары бар ол жобаның аясында. Сол клубтардың сол жерде іс-шаралары, отырыстары өтеді. Сонымен қатар іс-шара өтетін, яғни дөңгелек үстелдер, интеллектуалдық танымдық сағаттар, немесе диалогтық алаңдар, әртүрлі дәрістер өтетін, яғни іс-шара өтетін орын, ол шығармашылық алаң, ол оқырмандарға қызмет көрсетуге. Сонымен қатар жұмыс жасау алаңы бар. Ол жерде оқырмандар өздерінің ноутбуктерімен немесе кітапханадағы ноутбуктермен қолданылады. Яғни кітапхананың материалдық техникалық базасы тегін, интернет, вайфай желісі бізде тегін болып табылады. Сонымен қатар жұмыс алаңында оқырмандарымыз бізде былтыр ақпан айында, бұл да жаңашылдығы деп білеміз, кітапхананың Мағжан кезет деген әдеби тарихи портал ашылды. Ақмола облысы бойынша бұл әдеби тарихи порталда жалпы Ақмола облысының тарихи, мәдениеті, әдебиеті, яғни туған өлкеміздің тарихы, жаңа барлығы қамтылған жан жақты. Яғни өзіміздің туып өскен өлкеміздің ақын жазушылары, жастары, жас өнерпаздары туралы барлық ақпарат осы бір жерде жинақталған. Яғни Ақмола облысы бойынша қандай да ақпарат алғылар келсе, сол жерде Мағжан кезет әдеби тарихи порталына оқырмандар сол жерде оқып өздері таныса алады. Сонымен қатар кітапханадағы сайттарға да кіре алады. Яғни барлығы тегін қойылған. Сонымен қатар төртінші алаң ол еркін пікір алмасу алаңы дейміз. Яғни ағылшынша айтқанда релакс зона деп айтады. Яғни бұл жерде оқырмандар жайлы орындарда өздерін еркін сезініп, пікір алмасып, яғни өздеріне қандай кітаптар, қандай журналдар оқып, өздерімен пікір алмасу арқылы сол жерде жайлы орындарды қамтамасыз етілген. Яғни бұл коворкинг орталығы мобильдік стандарт бойынша жабдықталған заманауи оқырмандарға қазіргі таңдағы. Жақсы. Сонда ол жерге жаңағы ешқандай шектеу жоқ, кез келген. Бұл жерде шектеу жоқ, оқырмандардың барлық жасы бойынша келе береді. Яғни бұл жер қазіргі таңда жастардың шығармашылық алаңына айналды деп айтуға болады. Көбінесе бұл қашан ашылды орталық? Осы бір ай болды ашылғанына. Бір ай бойы осы кітапханада жұмыс жасап жатырмыз. Бірақ мынау оқу жылы аяқталған уақытта ашылыпты. Келесі жаңа оқу жылында студенттердің жиі жиналатын ортасы болады деген үміттеміз. Бізде кітапханада жалпы тұрақты оқырмандарымыз өте көп.
яғни қазіргі таңда мына оқу бар оқу аяқталып жатыр, барлық студенттерде көбіне дипломдық жұмыстар жасап жатыр, курстық жұмыстар жасап жатыр. Сол бір тақырыптардыға келіп, кітап оқырмандар сол коворкинг орталығында өздерінің орталарында өздерінің дәрістерін өткізіп жатыр. Жұмыс істеп жатыр. Өздерінің жұмыс, және жұмыс жасау жалпы қай жағынан болсын шығармашылық алаңға айналып отыр бұл коворкинг орталығы. Осы сіздердің кітапханалардың тың жобасы ретінде тағы бір естігеніміз бұл мобильді кітапхана бұл жобасы, иә? Осы жоба туралы айтып кетсеңіз, бұл несімен тиімді және де негізгі принциптері қандай бұл мобильді кітапхананың жұмысының? Мобильді кітапхана жобасы кітапханамыздың бұл тағы да бір инновациялық жобалардың бірі болып табылады. Бұл жобаның негізгі біздің ашылу мақсаты бұл цифрлық Қазақстан деген жобаны жақсы білесіздер. Ол Қазақстан Республикасының мәдени саяси тұжырымдамасына сәйкес қазір Қазақстан кітапханаларында 2020 жылға дейін 100% сандық көшірмеге көшу тапсырмасы берілген болатын. Сол цифрлық Қазақстан жобасын іске асыру аясында біздің кітапханада мобильдік кітапхана ашылды. Бұл мобильдік кітапханаға қазіргі таңда 100-ден астам кітаптар электрондық нұсқаға көшірілді. Ол Қазақстан әдебиеті, әлем әдебиетінің классиктері бойынша. Бұл мобильдік кітапханада, яғни оқырмандар өздерінің смартфондары арқылы, ұялы телефондары арқылы, яғни әр кітапта берілген штрих коды болады әр кітаптың, QR код дейміз, QR код арқылы өздеріне көшірме жасап, немесе жүктеп, сол жерде мобильдік зонаның залы бар, отыратын жайлы орын, немесе сол жерде отырып оқи алады, немесе өздеріне жүктеп, үйлеріне барып оқи алады. Бұл өте оқырмандарға өте қолайлы, тиімді әдіс болып табылады. Бұл тек қана бізде кітапханада ғана емес, біздің кітапхана аймағында, яғни аялдамада орнатты біздің мобильді кітапхана. Ол ақылды қала, ақылды ұлт үшін деген елбасының соңғы жолдауындағы 10-шы бағытын іске асыру аясында. Яғни аялдамада тұрып ақ, аялдамада QR код арқылы кітапхананың жаңа жүктеп өздеріне ала алады. Немесе сол кітапханада, сол мобильдік кітапхана бізде де, біздің кітапханада бар, сол жерде мобильдік зона, сонымен зонада өздеріне қажетті сол кітаптарды өздеріне таңдап алып оқи алады. Жақсы. Енді көпшілік жүретін жерлерге де орнатсаңыздар. Біздің не жоспарымызда барлық қоғамдық жерде, яғни нелерде, қоғамдық жерлерде, жаңа басқа да аялдамаларда орнату жоспарымызда бар болашақта. Жақсы болар деген ойдамыз. Енді өзіңіз айтып жатсыз ғой, жаңағы сандық жүйе, сандық технологиялар дамытқан, яғни қазір ғаламтордың дамыған заманы. Тіпті кейбір уақытта осы қазір біз өзіміз жүргізіп отырған осы телеарналардың да жұмысы, газет журналдың да жұмыстарын бір ішінара ғаламтор, оның ішінде әлеуметтік желілер ығыстырып жатқан сияқты. Осы ретте ғаламтор жайлаған уақытта өзіңіз айттыңыз ғой, жаңағы біздің оқырмандарымыз көп деп. Осы кітапқа деген қызығушылық қазір қандай деңгейде деп ойлайсыз? Жалпы ғаламтор жайлаған заманда кітапхана қызығушылық төмендеп кетті деп айтып жатады. Бірақ біздің кітапханадағы оқырмандар саны жылдан жылға артуда. Жалпы кітапханада қазіргі таңда 111 мың жуық оқырмандарымыз бар. Күніне 30-40 жаңа оқырмандар жазылады бізге. Яғни біздің кітапханамыздың өзіміздің көп жылдан бері келетін тұрақты оқырмандарымыз бар. Әрине, интернет желісі, оның зияны да бар, пайдасы да бар. Өзіңіз жақсы білесіз. Оны біз кітапханашыларда интернет желісімен қолданамыз. Тек қана менің бір айтарым, интернет желісін өз пайдаңызға дұрыс қолдана алу керек. Яғни өз керек жағдайда ғана қолдану керек деп ойлаймын. Яғни бірақ оқырмандарға қазіргі таңда жаңағы мобильдік кітапхана, ол коворкинг орталығы, ол барлығы заманауи, жаңағы заман талабына сай істелініп жатыр. Яғни оқырманның өзінің таңдауы бар біздің кітапхана, электрондық нұсқада немесе өзіне қажетті дәстүрлі нұсқада. Яғни әрине кітапты парақтап оқуға, әрине ол басқа, бір басқа, бірақ оқырманның қалауы бойынша біз барлық жағдайды жасап жатырмыз. Дегенмен де ел ағалары бұрын айтады, біз жаңа кітапты бір-бірімізден сұрап алып, жаңа оқып біткеннен кейін бірден жаңа алып өзі оқып солай оқитынбыз дейді. Қазір кітап көп болғанның өзінде де жаңағы бір соған ынта қатты жоғары емес сияқты деген ой пікірлер айтады. Осы ретте жаңағы мобильдік кітапхана бар, коворкинг орталық бар, одан да өзге қандай жұмыстар атқарып жатыр осы оқырмандардың, жалпы тұрғындардың арасында кітапқа деген
қызығушылықты арттыру Біздің бағытында? кітапхана шаңырағында кітапқа деген қызығушылығын арттыру жолында бірнеше клубтар жұмыс атқарады. Балалар әдебиеті секторы бар. Бізде балалар әдебиеті секторында алтын кітап жобасы жұмыс атқарады. Алтын кітап жобасы ол әрине ата айтып тұрғандай, ол балалар әдебиетінің жазушыларының шығармашылығын насихаттайды. Ол өзіміздің Қазақстан балалар жазушылары болсын, белгілі жазушылар, ол балалар жазушылары Сапарғали Бегалин, Бердібек Соқпақбаев деп атап өтсек, өзіміздің өлкеміздің балаларға қазір жазып жүрген шығармалары, ол өзіміздің Баянғали Әлімжанов, Төлеген Қажыбай, Қайырбай Төреғожа, сонымен қатар Серік Жетпісқалиевтің шығармаларын насихаттап оқырмандарға соны шығармашылығын жеткіземіз. Яғни тек қана оны ол жерде оқырмандардың сол авторлармен жүзбе жүз кездесуіне мүмкіндік алады. Өздерінің сол шығармалар туралы толығымен мағлұматты алуларына мүмкіндік болады. Яғни жан жақты балалар ақын жазушыларын жан жақты насихаттаймыз. Сонымен қатар ол секторда еңбексүйгіштік алаңы деген жоба бар. Ол балаларды, кішкентай бүлдіршіндерді еңбекке баулу. Сондай ақ абонемент секторын алсақ, онда струнные души деген жас ақындар клубы бар, яғни история успеха деген табыс тарихы деген жоба бар. Ол да біз кітапханамызда жоғары жобалардың бірі. Бірнеше осындай жобалар, яғни кітап оқуға деген қызығушылығын арттыруда. Ал шетел тіліндегі әдебиеттер бөлімінде кітап құмарлар, книголюб деген бізде инновациялық жобамыз үш тілде қызмет атқарады: қазақ, орыс және ағылшын тілінде кітап оқуды насихаттау бойынша. Жақсы. Енді кітап қоры жайлы айтсаңыз, және кітап қоры қазіргі уақыттағы және кітап қорының толығы, яғни жаңа кітаптардың сіздерге жеткізілуі, түсуі қалай жүзеге асырылады? Жалпы кітап қорын толықтыру бойынша бізде үш бағыт бойынша жүзеге асырылады. Ол бірінші жаңа авторлардың өздерінің сыйға берілген кітаптары кітапханаға. Екінші ол әлеуметтік маңызды әдебиеттер бойынша тегін келіп түскен әдебиеттер кітапханаға. Ал үшінші ол мемлекеттік сатып алу бағдарламасы бойынша. Осы үш бағыт бойынша біз кітап қорын толықтырамыз. Қазіргі таңда кітапханамыздың жалпы кітап қоры 364 мың. Оның ішінде 80 мыңға жуығы мемлекеттік тілде, ал 300-ге тарта атаулы газет журналдар, яғни мерзімді басылымдарды жаздырып аламыз. Енді осы ретте оқырмандардың қандай материалдар іздеп келеді? Енді зерттейтін шығарсыздар иә, оқырмандар қандай материалдарды көп сұрайды, қандай әдебиетке қызығушылығы бар, яғни оқырмандардың сұранысын сіздер қаншалықты қанағаттандырып отырсыздар қазіргі таңда? Әрине, біз оқырмандардың сұранысы ең алдымен кітапханашылар үшін өте маңызды. Өйткені қазіргі таңда заман ағымына сай оқырмандардың сұранысы да, көзқарасы да, қоғамның санасы өзгеріп жатыр ғой, жаңағы рухани жаңғыру деп айтамыз, қоғамның сана сезімінің өзгеруі. Соған сай кітапханашылар да болу керек, яғни білімді, өз жан жақты болуымыз керек. Оқырманның қай болсын жан жақты бағыттағы сұраныстарын біз дұрыс жауап, дұрыс бағдар беру керекпіз. Осы тұрғыда біз әрине сұраныстары бойынша әрдайым жұмыс жасаймыз кітапханашылар. Көбіне қазіргі таңда мысалы абонемент секторында көбіне жаңағы көркем әдебиеттерді көбіне алады. Яғни ол романдар болсын, детективтер болсын, яғни сол бағыттарда өзіне қызығушылық арттырып сондай көркем әдебиеттерді алады. Ал оқу залында ол тарихи әдебиеттер, тарих бойынша, тіл білімі бойынша көп сұранысқа ие. Қазіргі таңда Қазақстанның киелі жерлер географиясы шықты, сол бойынша көптеген әдебиеттерді жиі сұрайды бүгінгі таңда. Сонымен қатар тарихи тұлғалар, қайраткерлер туралы жалпы өзіміздің Қазақстан бойынша ақын жазушылардың, өлкеміздің ақын жазушыларының шығармашылығын осы көп сұрайды соңғы кездері. Жаңа сөзіңіздің басында айтып қалдыңыз ғой, осы кітапхана бұл бір зерттеудің орталығының іспеттесі болу керек деп. Сіздердің кітапханаларыңызға ғалымдар болсын, жас ғалымдар болсын, жаңағы сөзіңіздің басыңызда айтқан курстық жұмыс, дипломдық жұмыс жазып жатқан студенттер болсын, қаншалықты көп келеді? Және де бір материалдарды болады ғой, іздеп кітаптарды қайта қайтып бірнеше кітапты алып оқып
сондай мысалы бізде бір көзіміз мер аха елестеткіміз келеді. мысалы бізде мерзімді басылымдар залы бар, газет журналдар, ол жерде ол кезде біздің өзіміздің филологтар, профессорлар келеді. Шоқан Уәлиханов атындағы университеттен оны атап өтсек, Аманжол Ыдырысұлы, Сәбит Жәнбек, Абай Мырзахметов атындағы университеттің профессоры Мұсатай ғалым, біздің тұрақты оқырмандарымыз, сондай сияқты профессорлар, филологтар ол залға көп келеді. Өйткені газет журнал архивтердің беттерінен өздерінің бұрынғы мақалаларын, соны зерттеу жұмыстарын өздеріне жасап жүрген, яғни әдебиетшілер, тіл мамандары сол бағытта көп келеді. Ал өнер саласындағы әдебиеттер бөлімі бар бізде, ол жерде аудио жазбалар бар, пластинкалар бар, сонымен қатар өнер саласындағы барлық әдебиеттер бар. Оған мысалы біздің өзіміздің белгілі композиторларымыз, Ақмола облыстық филармонияның әншілері келеді, яғни оркестрда ойнайтын өзіміздің әншілеріміз, өнер адамдары көбіне келіп сол бөлімде жұмыс атқарады. Яғни бізде әр бөлімде барлық сала бойынша қамтылған оқырмандарға. Енді сіздер кітапхана мұражай емессіздер ғой, дегенмен де осындай қызық бір ақпараттар бар екенінде, аудио жазбалар бар екенінде, сіздер оқырмандарға, тұрғындарға бір жарнамалау сияқты, ақпарат беру сияқты жұмыстар жүргізді? Жарнамалау жұмыстары жүргізіледі. Біздің кітапхана сайты бар, барлық интернет желісінде біздің кітапхана жұмысы жарияланады. Қандай өтіп жатқан біздің жаңалықтар, қандай іс-шаралар, жалпы біздің қандай кітаптар келіп түсті, қандай бізде мерзімді басылымдар қызықты бар, қандай жаңа әдебиеттер келіп түсті, оның барлығын біз газеттерге, журналдар беттеріне, немесе өзіміздің сайтымызға, яғни Фейсбукке, Инстаграм желісіне деген сияқты интернет желісіне барлығына біз жариялап тұрамыз оқырмандарға. Қандай да бір кештер болады деп деген сияқты. Міне, кітапханада әртүрлі іс-шаралар көп болып жатады ғой сол бойынша. Енді іс-шаралар туралы кейінде тағы да сөйлесерміз. Енді мен мынандай мәселені айтқым келіп тұрған, өзімнің ойыма өзім қарама қарсы келгім келіп тұр. Себебі жаңа айтып жатырмыз, кітап оқуға қызығушылық төмендеп төмендеген сияқты деген жаңа пікірлер бар деп айтамыз, иә. Екінші тағы бір ой, кітапты кітап дүкендер осы Астанада Меломен желісінен іздеп тұрып кітап түсісімен жаңағы сатып алатын жағдайларды көріп жатамыз. Енді Көкшетауда ондай тенденция бір қатты сезіледі деп айта алмаймыз, дегенмен Астанада осындай тенденциялар сезіледі. Бірақ Көкшетауда да бар, мәселен бір біріне арнайы кітапты сатып алып соны сыйлыққа беріп жатады. Ол бар, иә. Яғни ол оқырмандар осы кітапты сіздерден таппайғандықтан, мен жеке пікірім солай ойлаймын да, сондықтан да жаңағы сіздердің сұранысын қаншалықты қанағаттандырып жатсыздар деген сұрақты осы оймен қойып жатқанмын. Бұл ненің белгісі? Яғни кітапханадан оқырмандар өздеріне қажетті кітап таба алмайтындығы ма, әлде бұның басқа да бір себептері бар ма? Жоқ, бұл сіздің пікіріңізбен келіспеймін. Бұл кітапханада ол кітап жоқ деп айта алмаймыз. Ол кітап бар, біз де кітап дүкендерінен кітап аламыз, солай ғой. Бұл жерде басқа мәселе, яғни кейбір оқырмандарымыз бар, кітапханаға келіп кітап оқиды да сол кітапты өте қызығушылық танытып анау кітапты өзіне алып кеткісі келеді. Бірақ кітапхананың өз тәртібі бар, біз ол кітапты тек қана уақытша қолдануға береміз, немесе кітапханада отырып оқуына береміз. Ал ол өз кітапханасын жинап жүретін адамдар болады, бізде оқырмандарымыз бар ондай қазіргі таңда. Сол кісілер көбіне кітап дүкеніне сол өзінің қызыққан кітаптарын барып сатып алады, яғни өзінің жеке кітапханасы үшін. Бізде мысалы бұрынғы қазіргі таңда өзіміздің тұрақты оқырмандарымыз осы кітапханаға бір көптен келіп жүрген өзіміздің осы Көкшетау қаласының тұрғындары қазіргі таңда кітапханаға өздерінің кітапханасынан сыйға тартуда. Ол яғни өздерінің сатып алған кезіндегі кітаптары. Ол өздері оқыды, енді басқа оқырмандар оқысын деген мақсатпен. Сол мақсатта біз кітапхана бұрышында буккроссинг ойластырдық, қойдық. Буккроссинг дегеніміз ол пікір алмасу. Мысалы, сіз бір кітапты оқыдыңыз да, кітап оқыдыңыз да, басқа кітапты орнына қойып кетесіз, өзіңіздің оқыған кітабыңызды. Ол келесі оқырман келеді да, өзінің кітабын қояды да, сол кітапты алып кетеді. Пікір алмасу арқылы сол кітаптарды оқып шығады барлығы, буккроссинг деген сияқты. Сонымен қатар, сондай ақ мен ойлаймын, жалпы ол сатып алу, кітап дүкендерінен кітапты сатып алу мәселесі, бұл жерде кітапхана қорында ол кітап жоқ деген жаңағы мағынаны білдірмейді. Тағы бір мәселе, сатып алынатын кітаптардың көбі әлем әдебиетінің
туындылары. Шетелдік жазушылардың туындылары. Мәселен, қазақ әдебиетінің шығармаларын бір ондай жоғары қызығушылықпен сатып алып жатыр деп айта алмаймыз. Бұның себебі не деп ойлайсыз? Бұның себебі неде? Жалпы әлем әдебиеті бойынша, иә? Сіздерге қаншалықты осы кітапхана мысалында айта аласыздар, әлем әдебиетіне көп қызыға ма, әлде біздің қазақ әдебиетінде көп оқитындар көпшілік деп айта аласыз ба? Оқырмандарымыз қазіргі таңда Қазақстан тарихы бойынша жалпы өзіміздің Қазақстан әдебиеттеріне көп қызығушылық танытады біздің кітапханада. Ал әлем әдебиетіне де қызығушылық жоқ деп айта алмаймыз, әрине бар. Бізде де әлем әдебиеті бойынша кітап қорымыз өте бай. Ол оқырмандарының өз таңдауы бойынша, өз қалауы бойынша әлем әдебиеті болсын, Қазақстан әдебиеті болсын, оқып, яғни барлық өздеріне керекті, қажетті кітаптарды біздің кітапханадан ала алады. Жақсы. Енді сөзіңіздің басында айтқан рухани жаңғыру бағдарламасының аясында елбасының тапсырмасы бойынша жаңа гуманитарлық білім қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық атты жобасы іске асып басталған болатын. Оның аясында қазіргі уақытқа дейін 18 кітап аударылған еді. Осы 18 кітап сіздердің кітапханаларыңызда бар ма? Бар болса, оны қалай оқуға, қаншалықты ол қол жетінді? Мәселен, мені оқырман ретінде осы кітаптардың қол жетінділігі қызықтырады. Бұл 18 жаңа гуманитарлық білім бойынша 18 оқулық біздің кітапханамыз қорымызда бар. Ол жаңағы жоғарыда айтап өткен коворкинг орталығында ол кітап барлығы ашық түрде, ашық кітап сөресінде қойылған. Яғни бұл нені білдіреді? Яғни оқырмандар өздерінің еркімен сол кітаптарды алып, сол жерде оқи алады. Немесе үйге алғысы келсе, яғни жаздырып алуға болады. 18 кітаптың барлығы бар біздің кітапханамызда. Сонымен қатар, осы сәуір айында бұл 18 оқулықтың кітапхана шаңырағында тұсауы кесілді. Бұнда белгілі ғалымдар қатысты, тіл мамандары қатысты, өзіміздің қаламыздың жоғары оқу орындарының студенттері, оқушылары қатысты. Бұл 18 кітапты, оқулықты біз солда таныстырып, яғни насихаттап оқырмандарға ұсындық. Енді қазіргі таңда сол коворкинг орталығында 18 оқулықты біздің оқырмандарымыз алып оқуда. Көбіне қазіргі таңда тіл мамандары көп қызығушылық арттыруда. Ол өзіміздің Жайындар Мусин атындағы Қазақ педагогикалық колледжінің студенттері болсын, яғни өздері келіп біздің кітапханаға сол кітаптарды сұрап оқуда. Яғни осы 18 кітапқа қызығушылық жоғары деп айта аламыз ба? Жоғары деп айта аламыз, өйткені қазір өзекті деп айтуға болады, өзекті. Яғни қазіргі көбіне ол кітаптардың көбі ағылшын тілінен аударылған, яғни біздің елбасымыздың ең басты мақсаты жаңағы рухани жаңғыру бағдарлама, мемлекеттік бағдарламасында негізгі мақсаты ол жаңалығы рухани біздің байуымыз, рухани қоғамның сана сезімінің өзгеруі. Сол бағытта көбіне қазіргі таңда жастарға көп мүмкіндік беріп отыр ғой, барлық жағдай жастарға жасалған. Сонымен қатар біздің осы 18 оқулықты да біздің жас оқырмандарымыз көптеп осы кітапханаға келіп оқуда деп айтуға болады. Жақсы. Енді кітапхананың негізгі жұмысы, негізгі мақсаты ол түсінікті, жаңағы кітаппен қамтамасыз ету, оқырмандардың сұранысын қанағаттандыру деген сияқты. Дегенмен де біз білеміз, сіздердің жаңағы облыстық кітапханаларыңыз осы өзге де бір қоғамдық шараларда өте белсенді. Енді мақтауға тұрарлық дүние, екі күннің күнде демей қосақ та, екі күннің бірінде сіздерді бір көпшілік шара өтіп жатады. Осы сіздердің кітапханаларыңыздағы өтіп жатқан түрлі бағыттағы шаралар туралы айтып кетсеңіз, сіздердің кітапханаларыңыз қандай бағыттар бойынша тағы да жұмыс атқарады, қандай жұмыстар, қазір іс-шаралар өтіп жатыр және жоспарда бар? Жалпы Мағжан Жұмабаев атындағы облыстық кітапхана барлық осы елімізде барлық болып жатқан маңызды оқиғаларға бойынша, маңызды бастамалары бойынша барлық кітап оқырмандарға ең алдымен ақпаратты тез уақытында жеткізетін, ол ең алдымен сол біздің рухани қазына, рухани орта деп айта аламын. Сонымен қатар кітапхана болғандықтан әрине біздің өзіміздің өлкеміздің жалпы ақын жазушыларымен тығыз қарым қатынаста жұмыс жасаймыз. Кітапхана шаңырағында әдеби кештер, сонымен қатар поэзия кештері, ақын жазушылардың өмірі мен шығармашылығына арналған, сонымен қатар дебаттар өтіледі, дәрістер, интеллектуалдық танымдық сағаттар кітапхана шаңырағында өте жиі өткізеді әр тақырып бойынша.
Сондай-ақ айтып өтетін жайт ол жаңағы рухани жаңғыру бағдарламасы деп айтып жатырмыз ғой. Сол бағдарлама аясында қазіргі таңда өзекті тақырып болып отырған ол латын графикасына көшу бойынша кітапханада шығармашылық топ құрылды. Сол шығармашылық топ қазіргі таңда барлық осы Көкшетау қаласының оқу орындарында дәрістер өткізіп, яғни рухани жаңғырудың мағынасын, түпкі мақсатын түсіндіру жұмыстарын жасауда. Яғни латын графикасы бойынша бізде арнайы шығармашылық топ бар. Сол шығармашылық топ, яғни студенттерге латын әліпбиінде өздерінің аттарын, яғни фамилияларын, немесе туған өлкелерінің аттарын жазып үйренуге, содан бастауға қазіргі таңда біз қадам басып жатырмыз. Яғни өз атымызды үйренуден бастап жаңа әліпби бойынша. Осы тұрғыда да кітапхана көп жұмыс атқаруда. Кітапханамызда рухани жаңғыру залы бар. Оны барлық оқырмандарымыз біледі. Сол рухани жаңғыру залында көптеген іс-шаралар өтеді жастармен көбіне. Сондай-ақ биыл білесіздер, Мағжан Жұмабаевтың ақын, біздің алаш қозғалысының қайраткері, педагог, яғни ағартушы Мағжан Жұмабаевтың 125 жылдық мерейтойы. Әрине, кітапханамыз Мағжан Жұмабаев атындағы аталғандықтан ең алдымен біз көбіне жылдың ең басында, қаңтар айында ең бірінші шара Мағжан Жұмабаевқа арналады. Ол дәстүр бойынша. Биыл Мағжан Жұмабаевтың 125 жылдығына орай кітапханада екінші қабатында арнайы бұрыш ашылды. Ол Мағжан ақынның ақыны деп аталады. Ол бұрышта жалпы Мағжан Жұмабаевтың 20-ға жуық кітабы, сонымен қатар мерзімді басылым беттеріне шыққан мақалалары қойылған. Яғни барлық Мағжан Жұмабаев туралы білем деген мағлұматтар сол жерде қойылған. Сондай-ақ жуырда осы маусым айының 28 күні біз облыстық кітапхана Мағжан Жұмабаевтың 25 жылдығына орай облыстық жас ақындар мүшәйрасын жариялдық. Енді алла қаласа соны өткізу жоспарымызда бар. Жақсы. Жаңағы сіздің жауап берген ойыңыздағы бір мәселеге қатысты сұрақ туындап отыр. Полиглот клубы бар дедіңіз. Сонда бұл клубтың жұмысының принципі туралы айтып кетсеңіз, яғни бұл ағылшын тілді меңгеріп жүрген, үйреніп жүрген азаматтар келіп жағы бір-бірімен. Полиглот деген ол бізде жоба, соның ішінде бірнеше клубтар, ол балалар клубы, сосын яғни ересектер клубы болып табылады, сосын книга любов деген клуб, үш клуб жұмыс жасайды сол жоба аясында. Яғни книга любов кітап құмарларды мен жоғарыда атап өттім. Ал балалар ағылшын клубы ол кішкентай бүлдіршіндерге арналған, яғни ағылшын тілін үйренем деген. Ал ересектер тобына ол ағылшын тілін енді үйреніп жүрген, яғни әрі қарай өздерінің білімдерін кеңейтіп, білімдерін жалғастырғысы келетін оқырмандарға арналған. Ол осы полиглот жобасы аясында кітапханамызда әр жексенбі сайын олардың отырыстары өтеді, яғни ағылшын тілін үйрену бойынша. Себебі ағылшын тілін меңгеріп жүрген азаматтар, мәселен жастар болсын, тілдік орта жоқтығын айтып жатады. Ал бізге өзіміздің ол полиглот жобасы аясында біздің өзіміздің яғни шетел тіліндегі әдебиеттер бөлімінің мамандары бар, кітапханашылары. Солар яғни өздері де сол дәрістерді өткізеді, сонымен қатар арнайы мамандарды шақырады. Ол жаңағы біздің ағылшын тілін меңгерген толық сондай мамандармен біз жұмыс атқарады. Әр жексенбі сайын ағылшын тілін жалпы жаңа үйренем, әрі қарай жетілдірем деген барша оқырмандарды біз әрине шақырамыз кітапханаға. Жақсы. Сонда сіздер жаңағы аптасына жеті күн жұмыс істейтін болып тұрсыздар ғой? Бізде жалпы жұмыс тәртібі бізде дүйсенбіден жұмаға дейін 9-дан 7-ге дейін сенбі демалыс, ал жексенбі күні 10-нан 6-ға дейін жұмыс атқарамыз. Жақсы. Назира Қуанышқызы, сізге көптен көп рахмет. Жобалар туралы, жалпы кітапхананың атқарып жатқан жұмыстары туралы мол мағлұмат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет сіздерге шақырғандарыңызға. Жақсы. Ал құрметті телекөрермендер, бүгін біз Ақмола облыстық кітапханасының жұмыс жайында әңгіме өрбіттік. Сіздерге қажетті ақпарат бердік деген ойдамыз. Себебі шын мәнінде кітап оқимын, білім аламын, немесе тілдің, жаңағы ағылшын тілін, ой өрісін, сыни қабілетін арттырам деген тұрғындарға, көрермендерге облыстық кітапханада атқарылып жатқан қолға алынған жобалар таптырмас мүмкіндік деп ойлаймыз. Осымен хабарымыз аяқталды. Аман сау болыңыздар. Әлеуметтің әлеуеті әлді болсын.